Осыдан тура 45 жыл бұрын Павлодар қаласында «Жас ұлан» атты жасырын саяси ұйым құрылды. Мақсаты сол кездегі әміршілдік әкімшілік жүйеге қарсы тұру. Алайда бұл ұйым 5 ай ішінде әшкереленіп, белсенді жастар қолға түсті. Іле-шала ресми жаза қолданып, қудалауға салған. Астыртын саяси жазалаудан еліміз тәуелсіздігін алғаннан кейін барып құтылдық дейді ұйымның мүшелері. Мәселенің мән-жайын меншікті тілшіміз Болат Аманбаев айтып береді. Тезіне салып, үйрете алмай кеңесте, өмірдің көбі өтті ғой кілең егесте. Тәуелсіз ел болып жаттанды халқым, мінекей осының өзі біз үшін жеңіс емес пе? 16 жасында отаршылдыққа қарсы өлең жазған Қайролла Қаженов бұл. 1969 жылы Павлодарда құрылған «Жас ұлан» атты жасырын ұйымның мүшесі. Ұлттық мүдде, қазақы сана, құрдымға кетіп бара жатқанын қорықпай айтқан ауыл баласы. Аса сілтеушіліктерінің кесірінен жастарға осындай ой келіп жатқанын түсінген жергілікті билік мынау химия қалашығында Дәулет деген дүкен атын қазақшалап қойды. Қазіргі Сәтбаев көшесінде Майра деген дүкен ашылды. Абай мен Иса Байзақовтан басқа қазақша көше атауы жоқ 40-қа тарта мектептің екеуі ғана қазақ тілінде оқытатын Павлодар қаласы үшін бұл үлкен өзгеріс болды. Ал ұйым мүшелері комсомол қатарынан шығарылып мектептен қуылды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті сол кезде әрбірімізбен жеке-жеке сөйлесіп, енді облыстың комитет комсомолы бізді шақыртып, есеп картамызға сөгіс жариялады. Сөгіс жарияласа, онда алдыңғы өміріңді қиындыққа түседі деген мәселе. Ұйымның жеке жарғысы жоспары болды, ал үнпарақтар мәтінін жасұландықтардың жетекшісі Арман Қани жазған. Ауылдан келген малшы механизаторлардың балаларының сол кездегі саяси ой толғамы Мәскеуді дүр сілкіндірді. Арнайы өкілдері келіп тергеу жүргізді. Себебі еліміздің әр жерлерінде саяси іс-әрекеттер басталған болатын. Қарағанды қаласында құрылған есеп деген партия болған болатын, есеп деген қысқартылған сөз, бұл елін сүйген ерлер партиясы деп аталатын болатын. Мына Бүркіт Ысқақов бастаған, Кәмел Жүністегі деген ағаларымыз болған, олар мынау қазақтың ұлттық мүддесі үшін 62 жылдары ұйым құрып, империяға қарсы шыққан болатын. Одан кейін мынау 65 жылдары Москвада студенттер арасында Мұрат Әуезов, Болатхан Тайжан бастаған жас тұлпар ұйымы құрылған болатын. Соларға еліктеп ұлттық санаға ой салуға тырысқан облыс орталығындағы мектеп-интернат оқушыларының арманы орындалды. Ендігі мұрат та мүдде де бір. Тәуелсіздігімізді ұлықтап, тегімізді, тілімізді, жерімізді, елімізді дамыту. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.